Құрметті ағылшын пән мұғалімдері, сіздер үшін керемет сайт Агента Веб деп аталады. Осы сайтқа кірсеңіздер, іші ағылшынша, барлық тақырыпқа, барлық бөлімге, барлық жаттығу табуға болады. Яғни ішінде диктант та, мультик түрінде, тест түрінде және де басқа да күшті-күшті жаңа тапсырма ретінде алуларыңызға болады. Мен қазір орысша аударып алдым. Сіздер ағылшын тілінде алсаңыздар, мынаның барлығы түсінікті болады деп ойдамын. Өйткені мына ішінде кейбір керек ағылшын сөздерді де қазақша қойып қойып отыр. Мына тақырыптар бойынша болса, мысалы үшін диктантты ашатын болсам, сөз сөзбен бөліп қойған. Ой. Мысалы, бір сөзден 5 сөзге дейін, 6-тан 10-ға дейін, 16-тан 20-ға дейін, иә? He is playing the guitar. Егер мен ана жазып, және оны тексеретін болсам, қате болса, қатесін жазатын болады. Сосын мына жердегі нені бассам, осылай ағылшынша дұрыс жазылуын көрсетеді. Үйде оқушылардың өзіне де дайындыққа өте керемет сайттың бірі деп білемін. Диктант, одан бөлек жаңағы жаттығулар, сосын арасында сөз тастап кетеді деген секілді, иә? Міне, осылай тапсырмалардың бәрін жинағын алуға болады және де жүктеп алуға болады. Уже жүктеліп қойды. Енді және де бұның ішінде бір жақсысы мультик түрінде бар ғой. Кәдімгі мультик түрінде кіріп көрсеңіздер болады. Қазір табамыз. Міне, мен ашып қойғаным бар еді. Мына жерде тақырыптары. Балалар үшін өте қызықты болатын сайттардың бірі. Қажетіңізге жараса маған жазылып қойыңыз және лайк басуды ұмытпаңыз.